Сен келер жан жоқ саған, алдыңа келіп табынам мейірімді. Сен әке, мейірімдісің Құдай, сенің махаббатың таусылмайды әке. Қабылдаймын сенің мейірімді рақымыңды Құдай. Ұлы патшам жұбаныштың қайнар көзі, әкем сүйікті. Әрбір жанды, әрбір балаң сен сүйесің Құдай. Келер жан жоқ саған, алдыңа кел табынам. Мейірімді ием мені, мейірімді ием, мейірімді, мейірімді шексіз әкем, мен қабылдаймын әкем сенің мейірімді. Сен әр балаңды сүйесің, әр балаң сен үшін қымбат Құдай. Сенің алдыңа біз келдің.
сен кел қасиетті атты. Тек осы өмірде бізге тыныштық беретін ол сенсің. Сенің рухың. Бұл дүниенің айлығы басқасы емес, әке. Біздің өміріміздің негізгі мақсаты, негізгі құндылығы ол сенсің. Біз мадақтаймыз сен кел қасиетті атты. Әке, бүгінгі күнде біз қуаныштымыз. Шынымен сенің үйінде, сенің қатысыңда, сенің рухыңның жетелеуінде болып жатқанымызға тәңірі. Дәуіт айтқандай, бүгінгі күнде біз барлық мәселелерге қарамастан өзімізге айтамыз. Өзіміздің рухымызға айтамыз. Мадақта тәңірені. Өйткені тәңірем, сіз лайықсыз бар мадаққа, бар таңға. Біздің тыныштығымыз, біздің қуанышымыз, біздің байлығымыз ол сенсің, Иса. Бар мадақ, бар таң саған. Бүгінде сұраймыз, жетелеші бізді өз рухыңмен. Толтыра көрші біздің ішкі дүниемізді, біздің рухымызды өзіңмен. Суғара көрші Тәңірем бізді. Шынын кім қуанышқа мұқтаж, кім тыныштыққа мұқтаж. Әке, толтыра көрші осы бөлмені, осы жерді, осы жүректерді өзіңмен Тәңірем. Халелуя Иса. Мадақта Тәңірді, о жаным, оның атын мақта. Ерекше оған ән сал, о жаным, оның атын мақта. Мадақтай Құдайды халық. Мадақта Тәңірді,
ішім таусын.